Құрметті достар, алда келе жатырған жаңа жыл мерекелеріңіз құтты болсын. Ел аман, жұрт тыныштықта, әлемде бейбітшілікте өмір сүре берейік. Ең бастысы халық риза болсын. Ең бастысы көрермендер әдемі әуезді әнмен сусында көтеріңкі көңіл күймен әдемі өмірін сүре берсін деп айтқым келеді. Жаңа жылда жаңа бақыт, жаңа ырыс несіп тілеймін сіздерге. Мені қолдап жүрген барша Жұмғылы сонымен қатар әлемдік ұйымдарыма жүректі рахмет айтып беремін. Жаңа жыл құтты болсын. Сенен Куайлы, Уай Нима. Әрине ол бұл жобаға дейін бұрынырақ бастап кеткен Джеки Чан Чан Вон ағамыз бастап қойған ондай бірнеше ондаған жылдар бұрын. Енді соның ізін жалғастырып қазіргі таңдағы қазақстандық режиссерлар эстафетаны қабыл алды десем болады. Енді бұйырса Қытай арқылы бүкіл күлдерінің нарығында әдемі қорытынды көрсете алатындай үлкен жетістікке жете алатындай киноларымыз шыға береді деген үміттемін. Және де Қытайдағы көптеген кинолардың өзі бізде қазақстанда сонымен қатар әлемде кеңінен танымалдығы сөзсіз, оған шынайы күмән келтіруге болмайды дейді. Ал ендігі кезек біздің кино саласындағы қызметте жүрген азаматшыларды соның алғашқы бастамасы басталды деп ойлаймын. Жаңа өзіңіз атап өткен кинолармен енді ең бастысы ел аман болсын, жұрт тыныш болсын, әлемде бейбітшілік болсын, әлемде сәби жыламасын. Бастысы тыныштықта мәдени алмасуды тыныштықта берекелі өмір сүру бастысы.